Қазақстанда, менің Қазақстаннан ұтып қайтқан кең таралған кішілер халық алдында бик популяр болып кеткен әниме деген жырды сізге тәқдим етемін. Абдулла Бидат қазақша үйренді. Қазақша үйренді де қазақ жырын қағазға қарап жырласы олай енді бұл. Абдулла би білесің бе дейді сөздерін, нештеп қағазға қарап жырлайсың? Yok, сөйлермін деп қорқан. Сондай қызық шәрлерді аңлатылған дейді. Әниме деген жырды тыңдасыз Қазақстанда үйреніп қайтқан 60-шы жылы Қазақстанда үйреніп қайтқан жыр еді бұл. Ана қазақ қайтқаш Осман Ахмаджанов татаршаға тәржіме етті һәм шушы жырны жырламаға жыршы қалмады. Шәмси Қалаев музыкасы, Ғафу Қайырбек сөздері әниме. Birgensin sinima Nasıl